Мәмтілі әпендінің үздісі Мірахмет Сейтаджи. Уйғыр еңі мағарыпының байрақтары Мәмтілі әпенді намлық кітапның мұәліпі мәрхум Мәмтілі әпендінің мұнәвәр үзчілердің бірі әмді Мәмтілі әпенді балычылап беқывалған мәрхум Мірахмет Сейтаджи аталмыш мәдениет инқылабыдың кейін қолыға қалам іліп, жүреклік алда өз ұстазы вә атақ атысы Мәмтілі әпенді тоғырсы да қорқмай қалам тәвіртіп вә мақалыларыны ұйғырчы жорналларды илан қылып, Мәмтілі әпендідек гигант қәхірманның шанлық күреш дастаны вә шәқси тәржімі халыны ұйғыр халқыға лилла еткізіп берген еганы шәқс болып есаплынуды. Мәрхум Мірахмет Сейтаджи миладия 1923 жылы Атүшнің Мәшхәт кентіде Сейтаджи атлық ұйғыр дихқан айлысы да дүнияға келген. Сейтаджи өз жүрттіші Абдықадыр Дамолламға алахиді ықлас қылыдыған кіші еді. Шуа Абдықадыр Дамолламның тәвісиесі білен бұ оғылға Джахангир Хожа инқылабының ғәлібі қылышы да әң халқылық рол ойнаған әждады, яғни әйні чағдыки Атүшнің хакімі Мірахмет Сейіт бәгінің ісміні қойған еді. Дәрвәқі Мірахмет Сейіт ака өткен әсірінің алдыңқы 20-дікі Милли Ақарт шәркетінің байрақтары Мәмтілі әпендінің бір қолық тәрбиесі де етішіп чықып, өткен әсірінің кейінкі 20-дікі Милли Рохи вә Милли Хатырысы асасен жүйіп ташланған ұйғыр халқының Милли Рохи вә Милли Хатырысыны әсліге келтіріш вә күшлендіріште халқылық рол ойнаған құтлық кішіге айланды. Абдықадыр Дамолламның сүйқәст білән йоқтылышы Қашқардекі еңі мағарып әркетіні тәкі 1933 жылғыча кечіктіріп қойған. Бұ жәриянда кішік Мірахмет Сейіт Мәшхәттікі бір қысым нопоздық әхлі ілімлерді тәлім алған. Бәқтікі ерша 1933 жылы күзгіче бүтін Тарым вадысы азат қылынып, шу жылы 13 ноябір Қашқарда Шарқи Түркістан Ислам Жумхуриеті құрылған. Мәмтілі Тәуіпқ әпендімі бұ құтлық тарихи пәйтке үлгіріп, вәтәнге қайтып келген. О алды білән мәзгүр еңі дөләт үшін Түркияның ұстықлал маршығы оқшаш милли ибтихарлыққа тойынған бір дөләт шеріні езіп берген еді. Толымы әпсіз мәзгүр дөләт Сталин хөкіметінің қәт'і қарш тұрышы вә тұнған бандитлеріні күшкіртіші сәбәплік жықтылып, 1934 жылы язда Қашқар вилайеті генерал Мәхмуд Мұйетіға, Хотан вилайеті бандит Махусенге, Ақсу вилайеті Джаллат Шинсеге бөліп берілген. Мәмтілі әпенді Қашқар вилайеті игі болған әвзәл шарайеттің толық пайдаланып, Мәхмуд Мұйетінің қолышы да шу жылы күзде Атүшіні мәркез қылған еңі бір қетімлік мағарып Ақарт шәркеті қозғыған. 1935 жылы әмділі 13 яшқа кірген Мірахмет Сейіт Мәмтілі әпендінің талланған ызчылар әтіртіге қобыл қылынған, әм барабанчы болған. Мәзгүр әтірәт қолырғы қалтек вә байрақ еліп, әрбейчі түзім білән әр қайсы жүртлардан тәшвиқат қылып, 1935 жылдың 1937 жылғычы болған 3 жыл ішіділа Қашқарда зілзілі пайда қылған еді. Бәқтіге қаршы бұ қытымлық мағарып әркеті еніла Москвадекі Сталин вә үрімчідікі ғалтысы Шинсейні қаттық ала қызады қылған еді. Ақыбет 1937 жылы 2 апрелдікі Мәхмуд Мұйетінің Үндістанғы чықып кетіш вәқәсі білән таңла, таянчысыз қалған барлық мәрипет пешвалары вә от жүрек милли сәркілер Джаллат Шинсей тәрпідің омымйүзілік тұтқын қылынып, ичинишли қалда қатлы қылынған. Мірахмет Сейтаджи бивасты шайыт болған 1937 жылы 30 май зор қырғынчылықы шу чағдыки әң пажиялік вә қорқынышлық вәқайыды. 1939 жылы 16 яшқы кірген Мірахмет Сейтаджи Қашқар педагогика мәктіпіге қобыл қылынып, 3 жыл оқыған. О, 1942 жылы оқышыны тамамлығандын кейін, ілгірі кейін болып, Қашқар вә Атүшта сәнәтчі, оқытқычы вә ілмей мудыр болған. 1943 жылы Джаллат Шинсей,
Qashqar va Xotan viloyatlarini to'liq kontrol qilgandan keyin Uyg'urlarning ahvoli texmi yomonlashgan. 1944 yili 11 sentyabr Shin Sisay Xitoyga chaqirtilib ketilgan bo'lsa-mu, Qashqar va Xotanga yangi ishg'olchilar bo'lmish Gomindan Xitoy armiyasi yerlashib, Uyg'urlarning ahvoli texmi yomonlashgan. Amdila 23 yoshga kirgan Mirahmat Siyitmu düşman tarafından Taşqorğan qozg'olangchilarining tashviqatchisi degan ayblash bilan tutqun qilingan. Keyincha Muhammad Emin Bug'roning kuchishi natijasida 1948 yili Abdulakim Maqsum Hojim bilan bir qatorda turmidan chiqqan. 1949 yildan keyin u otishda madaniy ma'rif xizmatini izchil ishlagan. 1959 yildan 1987 yilgacha Otush nahiyalik madaniyat yurtida ishlagan. Bu jarayonda 1967 yildan 1979 yilgacha atalmish madaniyat inqilobining ziyonkashligida 10 necha yillik yoshlik davri xazon bo'lgan. Himmatlik va jur'atlik Mirahmat Siyit efendi 1981 yili Tunji qitim Buloq majmuasining 3-chi sonida Shoir Tavfiq nomli maqolasini va Tavfiq she'rlaridan namunalarni e'lon qilib, Mamitli efendi va uning bir qism she'rlari haqida qimmatli ma'lumotlarni xalqqa oshkorlagan. 1985 yili Otush adabiyotida Uyg'ur xalqining 30-chi yillardagi kompozitori Mamitli efendi nomli maqolasini e'lon qilgan. Orqadanla u yana Mamitli efendining naqshi marshlaridan 40 nechini ratlab bir kitobcha holatida nashrga tayyorlagan va odatdagi unalg'i bilan o'qib, ichki plastinka qilib xotira qoldirgan. Mirahmat Siyit efendi yana hajga berib kelish jarayonida chat eldagi ba'zi shoirlarning bayonlari va boshqa yozuvchi manbalardagi aloqador mazmunlarni o'zining aslimisiga qo'shib 1987 yili Uyg'ur yangi ma'rifining bayroqdori Mamitli efendi nomli bebaho aslimisini tamomlab nashrga topshirgan. Biroq u hayot chig'ida hech bir nashriyat bu asarni nashr qilishga jur'at qila olmagan. Oqibat himmatlik va jur'atlik milliy ruh qo'zg'otuvchisi Mirahmat Siyit Hoji 1991 yili 10 ayning 18 kuni 68 yoshida olamdan o'tgan. Mirahmat Siyit efendining mazkur Uyg'ur yangi ma'rifining bayroqdori Mamitli efendi nomli aslimisi toki 1996 yilgacha saqlanib turgan. 1997 yili 8 oyga kelgandila rasmiy nashrdan chiqib Uyg'ur xalqi bilan yuz ko'rishgan. Shuningdan keyinla butun Uyg'ur xalqi o'tgan asrning oldingi yarmida o'tgan yana bir azimatning shonli ish izlaridan xabardor bo'lib Uning kindiqqini tökilgan yurtiga xotir sari selish va yerim asrdan ortiq pinhon tutilgan qabrsini yasash orqali marhum Mamitli efendini xotirlashga boshlagan. 1999 yili Otush shahridagi ziyolilar, korxonchilar va shaharga qarashliq Ozoq yeza Bo'yamat kent xalqining qo'llab-quvvatlashi bilan Mamitli Tavfiq xotir sari Mamitli efendining tug'ilgan yurti Bo'yamat kentida qad ko'targan. 2018 yili kuzlarda mazkur xotira sariyi Xitoy doiralari tomonidan chiqib tashlangan. Albuki Mamitli Tavfiq va Mirahmat Siyit efendiga o'xshash millatning mangulik mustaqilligi uchun qonlari va jonlari bilan adoqchi kurash qilgan himmatlik va fidokor o'g'lonlarning Uyg'ur xalqining qalbidagi obidlarini Xitoy mangu chiqib tashlay olmaydi.